Өңірдің әлеуметтік-экономикалық даму деңгейі қандай? 2020 жылғы карантиннің әсерінен аймақта қандай салалар зардап шекті? Мұның шешу жолдары қандай? Бұл туралы облыстық әкімдікте онлайн форматта өткен кеңейтілген отырыс барысында айтылды. 2020 жылы облыстың әлеуметтік-экономикалық саласында қандай өзгерістер болды? Жеке-жеке тоқталып өтсек, тышқан жылы біраз тығырыққа тіреді, бірақ өңірде макроэкономикалық көрсеткіштер бойынша оң динамика сақталды. Бұны Павлодар облысы ел бойынша аграрлық секторда үздік үштікке кіргеннен аңғаруға болады. Тауарлар өндірісі 1,4%-ға артты, ал құрылыс жұмыстарының көлемі 4,9%-ға ұлғайды. Соңғы 9 айдың қорытындысы бойынша экономикалық өсім 3%-ға бәсеңсіпті. Шектеу шараларының кесірінен экономиканың бірнеше саласы құлдырады, дейді облыстық экономика және бюджетті басқару басқармасының басшысы. Өткен жылы аймақта 2,1 триллион теңгенің өнімі өндірілген. Бұл 2019 жылмен салыстырғанда 1,1%-ға жоғары. Бұл салалардың дамуына келесі секторлар әсер етуде. Тау-кен өндірісі 6%-ға артты. Электр жабдықтары 2,2%-ға ұлғайды. Даму динамикасы жоғарылады. Мұның барлығы өңір экономикасына әсер етіп отыр. Ал ауыл шаруашылығы секторы 7,5%-ға өскен. Бұған себепте жоқ емес, әсіресе биылғы жылы өсімдік шаруашылығына басымдық берілді. Ал ет өндірісі 2,8%-ға артты, дейді Ирина Назарчук. Мемлекет басшысының тапсырмасын жүзеге асыру мақсатында суармалы алқаптың көлемі 25 мың гектарға ұлғайтылған. Қазіргі таңда суармалы алқаптың жалпы көлемі 126 мың гектарды құрайды. Статистикалық деректерге сүйенетін болсақ, облыс бойынша барлық бұл салада 218 миллиард теңге игерілді. 2019 жылмен салыстырғанда 4,9%-ға жоғары. Сонымен қатар 2020 жылы 30 көпқабатты тұрғын үй пайдалануға берілді. Оның 11-і нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында бой көтеріп отыр. Бұдан бөлек аймақтағы жол сапасының жақсарғанын да байқауға болады. 333 шақырым тас жол қалыпқа келтіріліп, 33 мың адам уақытша жұмыспен қамтылған. Айбек Әлібекович, каков прогноз по отраслям промышленности на текущий год? Каких отраслях ожидаете дополнительные резервы для наращивания объемов производства? Құрметті Әбілқайыр Бақтыбайұлы, барлық салада өсім болады деп күтудеміз. Себебі қазіргі таңда өнім көлемін арттыру мақсатында жүйелі жұмыстар жасалып жатыр. Кластерлік жүйені жетілдіреміз. Демек, биылғы жылы даму көрсеткіштері жоғары болады деп үміттенемін. Павлодар облысының әлеуметтік-экономикалық даму деңгейі осындай. Аймақ басшысы бұған қатысты ведомство басшыларына аталмыш секторды 100,3%-ға дейін көтеруді жүктеді. Павлодар облысы республикада азық-түлік бағасының тұрақтылығы жағынан 6-шы орында тұр. Бұл әлі де әлеуметтік маңызы бар тауарларды арзандату жолында еңбек ету керектігін білдіреді. Қазіргі таңда тұрақтандыру қорында 5,8 мың тонна өнім бар. Баға тұрақты, бірақ 2020 жылы Павлодар және Ақсу қалаларында өсім байқалған еді. Аймақтық тұрақтандыру қоры тауарды қабылдап алып қана қарап отырмау керек. Бағаны тұрақтандыру бағытындағы механизмдерін іске қосу керек. Сондықтан аудан қалалардың әкімдерімен тығыз байланыс орнатуы шарт. Сонда ғана нәтиже шығады. Ауыл шаруашылығы мамандары мен тауар өндірушілері арасында бағаны көтермеуге қатысты меморандумға қол қойылған. Осыған байланысты Әбілқайыр Сқақов ведомство басшыларынан аталмыш келісім шарт тармақтарының дұрыс орындалып жатқандығын сұрады. Осы ауыл шаруашылық тауар өндірушілері картоптың қажетті көлемі бойынша меморандум шарттарын қалай орындауда? Сол меморандум сәйкес 9-ші қарашадан бастап, былтырғы жылдан бастап 16 ірі шаруашылықтар сол біздің 35 әлеуметтік дүкендерге қазір осы картопты апарып жүр. Онлайн жиынның соңында облыс әкімі Әбілқайыр Сқақ азық-түлік бағасын бақылауда ұстап, қажетті шараларды қолдануды тапсырды. Гауһар Мұса, Зұлқарна Ермұратұлы, Ертіс Ақпарат.